Из окна, из окна, из окна, из окна. Алло. Ау. Алло. Көке. Әнші, жұмысқа кел. А, болды, көке. Тез кел. А, баратырмын, көке. Бол, бол, бол. Болды, жолдамын, көке. Ой, мамочки. Да. Сұлу қыз қалайсың, мен ғой, көке. Аха, көке? Иә. Да, көке. Жен-жен қыдырып кетіп еді. Барайын ба, көке? Тез-тез келсейші. Жарайды. Таксиге ақшасын төлеп күтіп аласыз ғой, иә? Иә. Жарайды. Ассаламу алейкум, басеке, қалайсыз, жақсымысыз? Жұмыстан шығасың сен. Nimaga? Кеше клиенттер жал жасап сен. Кеше мен смена болмадым ку. Басым қатырмашы, бар, кетші. Тоқтай, тоқтай, мен шығаманмын сонда. 5,5 жыл қолыңда ішлеймін, айлығымды көтер демедім, шығарып жібересің бе? Оны бағана келсін, мен сені айтып беремін. Кімге? Көкеме айтып беремін, көкем бар менің. Басым қатырма, кетші. Кетсем кетем, түсінейін. Братан, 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 бұл қайтарым, братан. Братан, қайтарам. Газ тоқтайтын емес пе? Бір звонок. О, міне өзіне звондап отыр екен ғой. Алло, көке, мына жақта ұрып жатыр, бірдеңе деңізші. Алло, алло, алло. Сөйлесейік. А, көке? Берсей телефон. Е, сіздің дауысыңызды естіп қашып кетті ғой. Онда жұмысқа өтші дес. Барайын ба? Иә. Болды, болды, қазір барамын. Қағаз бар ма? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Көкем өзінде ме? Иә, иә, өзінде. Рахмет, рахмет. Салам алейкум, көке. Келдім. А, Холижан, кел. Жұмыстан шығарып жіберді. Nima ishlab qo'yganini bilmayman. Yo'qol keting deb qo'yadi menga. Біріншіден, оған айтқан мен, сен жұмыстан шығарып жіберсін деп. Енді мен қолымда жұмыс істейсің. А, сіз ме? Рахмат, рахмат, ishlayman. O'zim de chiqqim kelib yuradi ol жұмыстан. Ол жұмыста огурцы qo'yganim bor. Chin aytaman, betni огурцы yapishtirib ketdim. Осылай болу керек. Молодец, Холижан. Рахмат, рахмат. Мынандай жібересіңдер десіңдер, дегенде жібересіңдер десіңдер. Кухня қойда, барайын, бара беремін. А, кел. Қалайсыз, көке? Жақсы. Сізге рахмет, көке. Бағана мені бұзақылардан құтқарып алдыңыз ғой, даусыңызды естіп еді, қашып кетті бәрі. Сүмелектер. Мақұл, мақұл. Болды, сен көп әңгімені қой да енді. Жұмысқа кіріс бар. Иә, иә, мен жұмысқа кірісе берейін, иә, иә. Любой жұмыс істей бересің ғой, иә? Любой жұмыс қой, істей беремін ғой. Қамыр жая аламын. Давай, давай. Туалет қайда, көке? Не болды, көке? Жеке шығармашылық кешін беріп отқан жерімнен шақырып алды ғой. Түсір ана гитараңды. Немене, гитараң тек ішіне түсіп кеткен ба? Қатырасыз, сізден не үшін шақырдыңыз, көке? Сарқанда былай, жұмыс көп, үлгере алмай жатыр, заказ түсіп жатыр. Доставкаға жәрдемдес бар. Болды ғой, болды ғой. Бір машина беріп қойсаңыз болды ғой өзінде. Ән айтып берейін ба? Қойшы, қойшы, айналайын, қойшы. Кетші бар жұмысыңа. Мақұл. Кет, кет. Сушидің дәмі күшті деп жатыр да сіздердің сушиларыңыз. Білем дәмді екен. Қойыңызшы. Нормально. Қойыңызшы, көке. Қоймаймын. Қарның ашып жатыр ма? Онда көкеңе звондасай. Маған да маған. Шымкент қаласында Тәукехан 302-де Көке Шымкент суши пицца орталығы ашылып жатыр. Келсеңдер де болады, тапсырыс берсеңдер де болады. Мынаның бәрін өзім істегем. Дәм көрсеңдерші.